Жігіттер, базар жоқ. Қайтпайды екенсіңдер. Қайтуға жаралмағанбыз ғой біз. Че там? Мен да сабақтан қайтудан алдыма жан салмайтын едім жігіттер ше. Маши. Е, қысқасы жігіттер. Бәріміз бір кемедеміз. Өлесең баламыз десеңдер. Осындай қателіктер. Қателеспейтін адамдар болмайды. Бір-бірлеріміз косяктарымызды өзіміз көтерейік. Кеттік қырылайық. Да ну. Эй, қателестім деп есептей берсеңдерші өзіңдер. Неге олай асық шешім қабылдадың? Ей, жігіттер, не қылып жібердіңдер? Әңгімен көбейіп. Төлесеміз ба, болмаса қайтайық. Тоқтатыңдар. Мынау қаяқтан жетіп келді? Бекежан мен Төлеген арасына түскен Қызыбек сияқты. Ей, аузыңа қарап сөйле. Жанна ханым, сіз уайымдамаңыз. Бәрі жақсы. Ей, тақылмай. Ей, қызғанып қоясың, ә? Сен қарындасым жүдә беймаз екенсің, ә? Ешқандай да қарындас емес, мен сіздерге қарайтын адаммын. Сол үшін менің сөзім заң. Тез тараңдар. Эх. Қатындар билеген заман болды. Таракан дейді ма, не дейді? Екі аузын дайрам мен. Таракан болса, таракан. Э, все тогда, пацаны. Халас. Бір үйдің балдары ұқсап дос болады. Ачық жүрген емес. Екен енді. Қызықтырып жібердіңіз ғой. Адам девушка, отыр кетті, қалайлайын айтамыз. Ойбоу, Рос учеттағы машинаға өстіп атысыңдар, Камри 70 мінсеңдер, адам танымай қалатын сияқтысыңдар ғой. Біз Toyota 70 мінуге де Виномарк машиналарды да мінуге. Ақшамыз жетеді просто, шамамыз да жетеді. Просто ұнамайды. Жігіттер нашка, бит нашка, сила ба. Қалғандар могила дейсің ғой. Есесіне жігіттер нашка дейтін балдар соска болады. Кеттік. Машиналарың соска шығар, өздеріңде күмәнің бар. Брат, арқа отырасың. Дайбе не болды? Алдында отырайын деген болды ма? Өкшебек. Айбаба. Ренжімеші. Қаршашы. Ренжімеші. Анай, алдын отырсай. Отырай алдында. Шынында айтшы, брат. Қызғандың ғой, а? Қумаша қайда қызғанған? Или, ұнатып қалдың ба? Сен бірінші сезіміңмен ақылдасып ашы, не ол? Ұнаттың ба, қызғандың ба? Еп, білмеймін, ішінде бірдеңе бар сияқты. Дану, көтеріп қойдың ба әне? Е, құмашы, қайдағы көтерген? Көтеріп қойдың дегенге қақтан білмеймін мен. Айта салдым ба? Екі бетіне 41 размер қойдың білем мен. Тарты аяғыңды. Ішінде бірдеңе бар деген екен айтып отырмын. Ату не қалам айтып. Пайди, оның сезімі Элиада сияқты. Эля? Е. Элияны ол енді көрді ғой. Енді сен де енді көріп отқан жоқ па, тамыр? Еп, бәрі бір. Ұнатса, ұната берсін. Не болды? Тамыр сол үшін әрекет жасау керек та, әрекет. Әрекет болған жерде берекет болады, берекет. Берекет? Жоқ, берекет емес, берекет дейді. Не тисе бересің берекетіме? Сол үшін бірінші әрекет жаса. Не отырсың ау? Кеттік. Жанна ханым, не план? Ханым ханым демеші, лала тура бір түріктің қатыны сияқты. Жұмыс қоямын ба бұл? Иә. Аларды таратып жіберу керек еді. Түсінбедім сен. Ой, бесіктен белдері шықпай бір кісі болып жүр ғой өзінше. А, дайыл. Енді ол біздің жұмыс қой, бекерге жұмыстан айырыламыз. Планың ғой шоғанда. Иә. Айтпақшы, Элиямен сөйлесіп жүрсің де ма? Жоқ, жұмысым ба? А, айсықше, оның саған көңілі бар сияқты ғой жолда. Ой, қойшы бала. Енді ашықта жаман жігіт емес қой. Просто ит мінезі бар да шегір. Мінез жоқ жігіт, жігіт ба маған? Айтшы лала. Сен маған айтқың келіп жатқаны бар ма өзі жоқ па? Лала, негіз бұл әңгіменің осы жұмысқа қатысы бар ма? Конечно, қатысы жоқ.
Onda miyimde açtık keçe. Kızık koyun mu oğan? Uf, kat kızık ba. Ya. Aytayım ba. Ya. Arman abısın. Keçe çoğusuk seşe. Şe, anım. Ömür skuşunu olup kutken de boylamaysın da. Bırak sen, pa жизни сондай қаламсын ғой. Солай ойлайсың ба? Конечно. Жүрсің мынау. Сен менің түріме қарамасың, мен түрім айта береді ғой. Эх, қойшы, қойшы. Скучно болып кетсе кетіп клубқа қарай өтсей. Қойшы, сен болсын айтып тұрам маған. Мен? Клуб, қыздар, дальше больше деген бар ма? Айымнан соң бәрін ұйымдастырсаң ғой. Ай, молодецсің, үндемей жүріп, бәле, Дон Жуан. Дон Жуан емес, просто красавчик есей. Эх, қойшы айналайын. Өз өзіңді алдаған мен, бізді алдай алмайсың. Өшіріп кеттік, Максимді алайық. Айсик бармайды. Максим бетон барады ол. Айтпасаң да келіп алады, бірақ. Иә. Всегда жүретін адам ол. Кеттік. Кеттік. Сәлем, супер көрермен. Біздің киноларда жақсы көрсең, біздің футболкалар сатылымға шықты. Мейрам деген. Соларға тапсырыс беріп, бізге қолдау білдір. Дәл қазір астында сілтеме арқылы өтіп тапсырыс беретін болсаңыздар, менің атымнан сіздерге 15 мың теңгеге сертификат сыйлайтын болам. Бізді қолдағандарыңыз үшін рахмет. Қаланы көрсетем деп дорға алып келген не? Әже, ұнамай отырмын, айланып қойдық қой оны. Дәй, болдыңдар ма? Сәл күте тұрш. Есіше, байбай қосып тұрым. Айбай, мен шу қол көріп тұрсың ба? Еп, бір досыңызды құтамай қалдыңыз ба? Сен досым босым деп сылдауратпай біраз тұрғым кеп жатыр деп айтшы. Десеші сен солай. Саған келін емес жінше болады ғой. Айтпа. Кетші. Әкеш кетті. Сәл күте тұршы. Ей, жұмысқа барайық та. Ақша алып жатырмық қой. Ешқандай жұмыс важный болып тұрған жоқ маған. Алдында арманымда қызым тұр. Айбай! Фук ете қалдың ғой сен, а? 10 очко саған құтты болсын. Мұра, осыдан қарашы. Сен де очередің келеді, сен де бір күн осындай боласың ба? Ей, жігіттер, көзіміз жіп боп қойған шығар, қаймама дейдікші. Көзімізді бүйтіп бір көріміз танымай шығып, кім сен дейді ше? Сөйтіп қолу керек болар ғой. Әйле, жотымнан таса көтеміз ау, болмайтын ау. Я дұрыс айтасың, тастап кетейік ғой. Кашаяды уақыты. Ей, жігіттер, мен бармаймын. Өз елім бара берем деп. А, қызынған қызың, а, жоқ, бастыңа барасың ба? Е, не айтып тұрсың сен? Е, бармасаң, онда мен жүріп ала салайын. Алдыңа байқап сөйле. Е, мен сөйлеп просто шүгім кел. Сен ұнатасың ба, ұнатпайсың ба? Көзім жетті, маңыз. Братша, одар жеме ақ көрсеткізуге болады та. Мен одар жеме көрсеткіздім мысалы ше. Е, жігіттер, ренжімеңдер. Соңғы кезде не істеп жүргенін білмей жатырмын. Е, ладно, болады ғой. Давайте. Вчера вот был за сон нормально, брат. Давайте. Давай. Зор дейді, брат, а? Четік дейді, брат. Ответка берамадың негізі ше. Четік дейді удар бірақ саған ше. Е, мазга. Досым ол мен. Досың болғанда, мысалы, ол сен досым демеді ғой. Қазір бір удар алып көзіңді түсесің. Енді ответка берамады деген ма? Е, ладно. Забей, кеттік клубқа. Қыздарың дайын ба? Болды кетігінде қыз дайын болса, біз дайын жігіттер. Давай, давай, жігіттер кеттік. Лола, мен магазин сағындым ше. Әртүрлі адамдар, эмоциялар. Кейбіреулерде уайым, кейбіреулерде қуаныш. Иә, адамдармен жұмыс жасау қиын ғой негізі. Осы ше, ойлаймын да, ең қиын жұмыс ол ауыр жұмыс емес, ол осы адамдармен жасайтын жұмыс. Мен саған толықтай келісемін ғой. Ең асыл қасиет адамда ол түсінік. Бірақ кейбір адамдар оны түсінбейді. Әрдайым ұрсыз деп тұрады дейсің ғой. Қалайсыңдар қыздар? Отырыңдар барып тұрайын. Иә, отырыңыздар. Ой, рахмет. Жоқ, өзіміз барамыз. А, че, менсінбей тұрсың ба не? Жоқ, менсінбей тұрған жоқ.
просто өзіміз барамыз кеттік. Жанна ханым, олай қырсықпаңыз. Жай үйіңізге апарып сен деп отырып қой. Сен үйінде сырмаш мақалы ештеңе істемеш, вообще ештеңе істемеш. Бочын шығардың ғой бәрі. Қош ай. Айтшы, шынымен маған сен қалдыңдар ма не? Мен вообще істемедім негізі саған ше. Айтамын, сенде қандай қыздар бар деп. Не емессің? Бар, асық шақырсаң бір енді. Өзің барып боулинг ойнайық енді. Қазір әне шығу керек. О, мен өзі де шықты ғой. О, ассалам. Қалайсыз? Жақсы, сіздер қалайсыз? Жақсы, асық қайда? Келмеді ғой, сіздермен жүрген жоқ па не? Ей, кстати, мен білемін. Бәрі жақсы ғой болады. Тағы бір нәрсе бүлдіріп жүрмесін. Ей, жоға, ол бүлдірмейді. Қазір тып тыныш болып қалған ғой. Жоқ, қазір ғана қасымыздан кетіп қалды ғой. Қасымызда тұрған еді. Иә? Ойымда ма, Анел? Кеттік, үшеміз. Мінбеймін деді ғой. Құрсай бар. Ол үшін істемеймін. Мынау қайдан шықты? Нелерің бар, өздерімен өздері кетіп бара жатқан қыздар ғой. Ешкім жөнде тиісіп тұрған жоқ. Просто үйіне апарып тастаймыз ғой деген. Жарайды онда. Маған без разницы. Марка, отыр кеттік.